Мәдениет өркениеттің бастауы. Сондықтан біздің санамызда мәдениетімізді өркендету жұмыстары тұруы тиіс. Дегенмен Түлкібас ауданына қарасты мәдениет ошақтарының жай-күйі көңіл көншітерлік емес. Жырылған қабырға жамау орындық істен шыққан аспаптар. Ауылдағы мәдениеттің бүгінгі жағдайын көріп қайтқан әріптесім жалғастырады. Түсірілім тобымен Түлкібас ауданына қарасты мәдениет үйлерінің жай-күйін көрмекке жол тарттық. Басшылармен кездестік, сұрақтарға мардымды жауап ала алмадық. Мәдениеттің ауылдағы бүгінгі халін көріп, көңіліміз құлазығанда рас. 20 жыл қанша мәдениет үйіне күрделі жөндеу немесе ағымда жөндеу жүргізілді? Екі жерге жүргізілді. Одан кейін барып бір жаңадан Келте Машат ауылында бір жаңадан мәдениет үйі құрылысы пайдалануға берілді. Ауылдағы ағайынға мәдениет үйі қажет етілмейді ме? 2024 жылы жаңа нысан салу жоспарда бар ма деп сұрап көрдік. Жауап мынадай. Өзінің несі бар, стадиясы бар, 5000 халқынан асқан, 2000 халқынан асқан, және де 1000 халқынан асқан, сондай өзі қатармен қатар, этаппен этап салынады. Қазіргі таңда енді бізде 6 мекен бар, 1000-нан асатын. Ал 5000-нан асатын ондай үлкен нелер жоқ. Облыс бойынша ол енді кезегімен салынады. Келесі мәдени ошақ Мәтібе ауылдық мәдениет үйіне бардық. Жеткен жетістіктеріміз көп дейді. Бірақ ауылдан шыққан өнерпаздар облыстық байқауларға жылына бір рет қана баратын көрінеді. Себебі неде? Ауылдан шыққан мәдениет майталмандары дәл осы байқаулар арқылы жарыққа шыққан жоқ па? Бірақ бұл мәселеге мәдениет үйінің басшысы селқостық танытады. Жеткен жеңістіктері аудандық байқауларға барады, мысалы, домбыра байқауына барады. Облысқа енді күнде барады, ай сайын барады деп айта алмаймыз. Жылына бір рет қана барып тұрады. Ауданға, облысқа қатынайтын көлік жоқ. Оқушылар домбыраларын өз қаражатына алады. Тіпті сахналық киімдер де жалға алу немесе дайындау сынды жұмыстарда қарастырылмаған. Оқушылар енді байқау болғаннан кейін өздері барып қайтады ғой. Домбыраларын өздері алады. Жеке өзін домбыраларын. Қош, ауылдан қанат қағып шығалы тұрған оқушылардың жағдайына ата-аналар көмектеседі. Ал мәдениет үйінің техникалық базасы қандай? Сұрап көрдік. Бұл жерде техникалық базада аппаратурамыз бар. 2018 жылы берілген техникалық база сол. 2014 жылдан бері күрделі жөндеу жұмыстарын көрмеген мәдениет үйіне былтыр ғана ағымдағы жылда жасалатын жөндеу жұмыстары жүргізілген. Күрделі жұмыс, капремонт қой, есіктері ауысты, терезелері, жағы, баяғы енді ескі ремонт қой, ескі жөндеу жұмыстары. Соның бәрін жаңартты. Енді былтыр жағы ағымдағы жөндеу жұмыстары дейміз қой, текущий. Сондай жасалынып, сырт істелінді, мәдениет үйі қоршалды. Енді жаңағыдай воротасы қалды, жаңа калиткілері. Соны қойылады, болды. Мәдениет ордаларымен танысудағы келесі аялдама Түлкібас ауданы Түлкібас кент клубына аялдадық. Ауыл орталығында орналасқан бұл нысанның өнерлілер ордасы екенін бірден айшықтап тұр. Бұл ғимараттың көркеюіне өзіміз атсалыстық дейді мамандар. Бұл Түлкібас кент клубы Түлкібас кентінде орналасқан. Клубымызда 4 үйірмер жұмыс жасайды. Атап айтсақ, көркемсөз және драма, көркемсөз бен драма біреу, көркемсөз тіл тазалығын үйретіп жатып, ары қарай кішкене сахналық қойылым қоямыз. Бұл жерде келген балаларды сахна мәдениетіне, сахна тіліне үйрету, сол үйірмеге қатысқан балалар біздің концертімізде жүргізуші болады, және кішкене қойылымдарда ойнайды. Жас буын мен аға буынды байланыстыра отырып, ұлттық дәстүрді дәріптеп жүрген мамандар қоғамда ұлттық дәстүріміз ұмыт қалмаса дейді. Жаңағы мектеп оқушыларымен ғана үйірме жұмысын жасап жатқан жоқ біз. Драма үйірмесінде кейде ереулік, сыбаға беру салтымыз деген салт-дәстүрді балалар білмей жатады ғой. Жарыс қазан, мысалы сырға салу, кейде айтамыз оң босағаға отыру тойын ең бірінші біз 2018 жылы жасағанбыз осы әжелермен бірге. Оң босағаға шығару той деген қандай той дейді? Ол қыз баласы 7 жаста тұлым тұтатар деген той өткен.
қыз бала тұлымшағы желбіріп қыз болды деп, жеті жасқа келген ұл баланы атқа отырғызып сүндет той жасаса, жеті жаста, үш жаста қан өзгереді, жеті жаста тән өзгереді деп сүндет той болса, ал қыз баланың тәрбиесін жеті жаста тұлым тұтатар той деген той болған. Қызға сыпырғы ұстауды үйретіп, сырға салып, сол кезде қыз болдың деп құлағын тесіп, сондай бір той жасаған. Гүлжауһар Темірхан қызы, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.